Арна тілшісі оқиға орнында жүр. Сіздердің назарларыңызға жаңа ғана Қордай ауданынан алынған кадрлерді ұсынамыз. Байқап отырған боларсыздар, өртенген көліктердің қаңқасы жатыр көшелерде. Қазір біздің тілшілер оқиғаның мән жайын білу үшін өкілетті мамандардан ақпарат алуда. Алдағы жаңалықтар топтамасында мәлімет ұсынуға дайын. Жамбыл облысы полиция департаментінің тергеу басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Қақтығысты бастаушылар мен қатысушылар анықталуда. Жамбыл облысының полиция департаменті азаматтардан тек ресми ақпаратқа сенуді және қауесеттер мен жалған хабарламаларды таратпауды сұрайды деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі.